Қандай ойын ойнаймыз, Айару? Жұмбақтар. Жұмбақтар. Қазір онда мен бір жұмбақ жасырам. Қара сиырым қарап тұр, қызыл сиырым жалап тұр. Бұл не? Қазан. Қазан? Қазан. Қазан? Да, қазан. Это когда қазан астында от жанып тұрады ғой. Сол ошақтағы қазан. Е, Алихан, молодец. Е, Алихан ғана тауып алды. Все, красавчик. Енді сен жасыр, давай. Бәрі еңбекке келеді. Биыл еңбектегісі келмейді. Тағы да бір рет. Бәрі еңбекке кетеді. Бәрі биылы еңбектегісі келмейді. Бәрі еңбек еткісі келеді, а біреу еңбек еткісі келмейді, иә? Иә. Ол значит құмырсқа есегі келді. А, құмырсқа мен шегіртке дейді. Так, жақсы, таба алмадық. А у нас новую игру поиграем. Какую новую игру? Какую? Ты же угадал. У тебя бір ұпай. Да, сен же ұтып атсың. Ты же ұтып атканский. Ага. Папа, мен айта беремін, айта беремін. Айта бер, сен айта бер. Сен де үшеуін таңдайсың. Сырғанайды, но бірақ құламайды. Балалар сырғанайды. Шана. Шана? М-м. Горка, горка. Я горка. А, горка. Ой, Мә. горка осы. Сен бұл, ей, сен бұл жұмбақтарды өзің ойлап тауып жатсың ба? Не деген ми сенде? Енді Аружан ойлап тапсын бір дау. Енді Айгүл, сен екеуі айттың енді. Давай екі екі айта Бізде, беремін. бізде демократия. Давайте, жақсы. Алихан, сен айт сұрақ. Екі только сұмбақ. Иә. Екі сұмбақ. А можно по-русскому? Можно и по-русскому. У нас И демократия. казакам можно, казакам. И казакам можно, да? И орыс. И орыс, да? И ағылшынша. Ағылшынша можно? Ағылшынша. Алихан күтіп отыр, айналайын. Қарны ашып кетті сенің. Жұмбақ. Давай мен айта беремін, айта беремін. Тұр. А, висит груша, нельзя А мы в скушать. магазине бірдеңке арасы. А, міне жұмбақ дейді. Қалай, қалай? Висит груша, нельзя скушать. Висит груша, нельзя скушать. А, мен білем, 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 ағаш. А-а. Не ол, Алихан, давай. Алихан, я тебе говорила это. Ты что-то забыл. Давай мен айта беремін. Перезагрузка. А? Что это? Перезагрузка у него. Перезагрузка. А, перезагрузка те. Утренняя перезагрузка. Еще раз сказать. Тағы да айтшы. Висит груша, нельзя скушать. Висит груша. Лампочка. Да, Что? лампочка. А? Лампочка. А, лампочка. Алихан, сенде екі ұпай. Папа, давай сен айта бересің, айта бересің. Мен не айтайын, менде жұмбақ жоқ қой. А, мен жұмбақ айтайын ба тағы да? Я айта бересің, айта бересің, айта бересің. Так, мен қандай жұмбақ айтайын, а? Көп Не? жұмбақ айту керек сразу. Так, Я одну помню. айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Ол не? Отау? Тау? Ото, А? ото. Отты? Жоқ, отты емес. Ата. Ата? Жоқ, ата емес. Буратино. Буратино? Жоқ. И, и. И? Жоқ, и емес. Ит. Ит? Жоқ, ол емес. Мысық. Айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отау. Отау. Да. Жақсы, білмейді екенсіңдер. Онда келесі жұмбақ. О, не, айтсы подсказка. Подсказка. На Ол букву. Ж. Ол холодильникте болады. Ж холодильникте болады. Морозный. Деме, мороженое ждан бастала ма? Ж мороженое бола ма не сонда? Ма. Жылан. Жылан. Холодильникте жылан бола ма не? А? Ағаю. Ағаю. Ту, айыр неме? Ағаю адам басталады. Қоян. Қоян? Нет, Ж, Ж, дам, басталат, Ц. Окончание слова. А. Алма. Жоқ. Нет, Ага. Ж, первое слово, последнее, А слово. Последняя Мен буква А. қазақшасын айтып отырмын. Қазақшасын. А, Жапырақ. жапырақ? Жоқ, жапырақ емес. Холодильникте жапырақ не істейді? А, жоқ, листья салатов бар. Оның жапырақ емес. Ж-дан не басталады холодильникте? Жылан. Наверное, фрукты. А? Фрукты. Жеміс. Жоқ, фрукт емес, бұл жеміс те емес. Көкөніс. Йогурт. Йогурт. Ол затты біз тауықта, тауық береді бізге. Жұмыртқа. Жұмыртқа, дұрыс. Бір ұпай. Папа, папа, адам басталады. Сіз деп айтайықшы. Адам басталады. Подождите. Ағаш, алма, аяру, Подожди. Адина. Давай. Давай. Сен жұмбақ ойлас. Адам сөз, адам сөз деп айтамыз. Адан? А, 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 а. адам сөз деп басталады. Жум- Я знаю. Давай. Я знаю. Давай. Кіре тұр, жұмбақ қойсын. Как коляска. Ну, колеса большие. Как коляска, но колеса большие дейді. Велосипед, мотоцикл, машина. Да. Мә, екеуін бірге айттыңдар да, машина деп да? У вас два. Бір ұпай, екі Екі ұпай. Сенде екі ұпай да? О, нормально, нормально. Тек енді қандай, кім сұрақ қой? Мен айтпадым жұмбақ. Сен айт енді. Мұрны ұзын, мұрны ұзын, мұрны ұзын. Мұрны ұзын. Маған аналарға айт бәріне. Бу, будан, бу, бу. Бұл. Мұрны ұзын дейді. Бұл-бұл? Жоқ, Буратино. Буратино. Буратино да ұзын. Ол сосын оның мұрны неге ұзарады? Потому что тыңдамайды. А, жоқ, тыңдамайды емес. Егер ол өтірік айтатын болса, оның мұрны ұзарып кетеді. Өтірік айтқан дұрыс па? Алите. Еще да тыңдамайды. Тыңда, может, тыңдамайтын шығар, но өтірік айтпау керек. Давай ойын ойнаймыз толып. Подожди, я... А, думаешь, қандай жұмбақ ойластырып жатсың ба или жұмбақ іздеп жатсың ба? Жұмбақ. Ну, Перезагрузка давайте. Мен шаршамадым, болды. Менің қарным ашты. Кімнің қарны ашты? А мен шөлдедім. Сен шөлдедің, сенің қарның ашты. Сенің ше? Мен қарным ашпады. Ә, сен дала, сен Аружан онда далада жүре береді. Біз барып үйге кірейік. Қарны ашып шөлдегендер үйге кіреді. Вспомнила, вспомнила. Давай. Две палочки, посередине точка и два кружочка. Так. Көтен. Это вот это, оқу құралдар. Түсіндің ба? Құралдар. Алиханға айтшы. Білем, білем, білемін. Ағаш. Не, на не начинается. Давайте. Нан, Давай, ай, тағы да айтшы. нан, нан, нан. Аружан, тағы да айтып жіберші. Две палочки, посередине точка, два кружочка. Көрдіңдер ма? Енді бұның жауабы не? Бұл не? Нан, нан. Нет, там, так. Первое слово, это оқу құралдар, не. Оқу құралдары дейді. И, Алихан, последнее и. Это... түсіндің ба? Уй! Уй! Ә, хитрюга да. Мен шөлдеп отырмын. Шөлдеп жатсың ба? Р, ү, а. Шөлдеп Не, отырмын. о, но, Жұмбақты Аружанның жұмбағын табыңдар, сосын кетеміз. но, Су ішеміз, тамақ ішуге. но, з, А? но, з, Мен но, айтамын. з. Мен Давай. айтайыншы. Айтайыншы. Енді Аружанның несін Вот я тапсайшы. уже показываю. Сказка уже. Он режет бумагу. Қайыр ножницы. Да! О, сенде де екі ұпай болды, Айару. Болды, бәрінде екі ұпай. Қара.